Бұл орталық Азиядағы тұңғыш оқу ордасы. Енді мұнда қарапайым механиктен бастап, ұшқыштарға дейін ланкестіктің алдын алу және әуе кеңістігіндегі қауіпті жағдайларды болдыртпау мақсатында білім алмақ. Ол үшін арнайы үш сынып құрылып, төрт маман дәріс оқитын болады. Вопросы кадрового обеспечения отрасли. Маман мәселесіне келгенде, бұл ашылған орталық өте маңызды. Барлық оқуға келгендер еліміздегі алғашқы авиациялық қауіпсіздік орталығының қарлығаштары болып қалады. Сондықтан кәсіби мамандар өте қажет. Әсіресе соңғы 10 жылдың ішіндегі авиациялық қауіпсіздік пен ланкестікке қатысты даудамай ушығып кетті. Білімпаздардың оқитын пәндері арнайы кестемен бекітілген. Сонымен қатар студенттер халықаралық авиация ұйымының шығарған арнайы оқулықтар арқылы өз білімдерін жетілдірмек. Оқуды тәмамдаған соң халықаралық стандартқа сай сертификат берілетін болады. Оған қоса алдағы уақытта Орталық Азияда азаматтық авиация мамандарын даярлау басты жоспарда тұр. Мысалы, қазір бізде теория жүзімен және практикасы бірге жүріп отыр. Онда өйткені, мысалы, практикада балалар болмаса, оны көрмесе, онда нашар маман болады. Мұрағаттарымызда бәрінде көптеген мысалдар келтірілген. Қалай кіргізетінін, мысалы, қаруды қалай өткізетінін, оны қалай тексеретінін, оны қалай білуге болатынын. Болашақта авиациялық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін Данияр осы сала бойынша білімін толықтырып келеді. Қақтығыс бола қалған жағдайда кәсіби тұрғыда халықты аман алып қалу басты міндеті. Данияр секілді бүгінде 2000 бала білім алып жатыр. Мысалы, мен ұшқышпын. Жаңағы аэропортта, мысалы, менің ұшағымды жаңағы террористер басып алды. Сондай жағдайда мен не істеу керекпін? Жаңағы олардың айтқандарын орындау керекпін бе? Жоқ. Солар алдын алу үшін жаңағы сондай жағдайлардың. Экипажды құтқару керек деген сияқты жаңа мәселелердің алдын алу керек. Авиация саласында жүрген халықаралық мамандар бұл орталыққа оң бағасын беріп отыр. Оқу ғимараты Еуропа стандартына сәйкес техникалық жабдықтармен қамтамасыз етілген. Оған қоса теориялық жағынан да жоғары деңгейдегі мамандар дәріс оқиды. Әйгерім Ердәулет, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.